Аустралияның мекендейтін түйеқұсты Тараздан көрсеңіз таңғалмаңыз. Тұрқыбілік құс қалаумағынан 10-15 шақырым жерде орналасқан Шайқорық ауылында өсіріліп жатыр. Ыстық пен суыққа төзімді келетін оның тамақтану жолда қарапайым. Кәдімгі төрт түлікке берілетін жоңышқа мен құрама жемді сүйсініп жейді. Енді страустың күтімі өте оңай. Жаңа өзі нан жейді, тауықтың жеген жемін бәрін жей береді. Осындай құстарды жаңағы как мини запах қылып істесем бе деген ойым бар. Бойы 2-2,5 метр болатын түйеқұстың жұмыртқасы да ерекше. Көлемді болғандықтан 1-1,5 келі салмақ тартады екен. Енді анаяқта павлиндер бар, аққулар бар. Қазір енді анау фазан дейміз ғой, фазан. Соның әрекетін жасап жатырмыз қазір, балапан шығарып жатырмыз. Құда қаласа, оны да осы жерге әдемелеп түрге өсіріп, келешекте жақсы нәрсе болса керек дейміз. Ерекше кәсіпті дөңгелетіп отырған ауыл тұрғынының ауласында тауыс, аққу сияқты сирек кездесетін құстар да бар. Онымен қоса балықтың бірнеше түрін өсіріп отыр. Балықты біз қазір қолға алып, асырап, бағып, өсіріп, реализациясын жүргізіп отырмыз. Бұның бәрін балдарым істейді. Мен енді бәрін қадағалап отырамын. Қазір енді өзіміз жаңағы матқыларын өсіріп, ана инкубационный цехта қазір соның бәрінде икрасын алып, личинка шығарып, оны күзге шейін өсіріп, сегелеткаға сөйтіп оның бәрін сатамыз. Еңбек етемін деген азаматқа мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау көп. Бастысы бөлінген қаржыны тиімді пайдаланса болғаны. Ол үшін еңбекке деген құлшыныс пен ерік жігер керек. Әбдірахим Қуанышбаевтың шаруашылығы соның айқын дәлелі.